Ассалаумағалейкум, Туран деп бастайыншы бүгінгі әңгімені. Құрметті мұсылман бауырлар, қырғыз, өзбек, қарақалпақ, қазақ ағайындар, бауырлар. Мына көп деген видеолар жүр. Қазақтарға қоқ қойғаным бар дейді. Бір қазақ жігіттің түсірген видеосы бар екен, өзбектерге үйткенім бар, бүйткенім бар. Ағайындар, кезінде бізді қалай Союздың жаңағы составына кіріп кеттік біз. Бізде ауызбіршілік болған жоқ. Ата-бабаларымызда сондай кішігірім түсініспеушілікпенен бір-бірінен ыдырап бөлініп, солайынан бізді жаулап алған жайы бар. Енді біздің қазіргі баратқан неміз тоже бір-бірімізге айдақтап, бір-бірімізді жамандатып, ол идеология, оны біреулер жасатып жатыр, оны жайдан жай жасап жатқан жоқ, оны козел провокатор дейді, кезінде отырардың есігін ашқан секілді. Ондай тексіз, арам ойлы, арам пиғылды адам әрдайым табылады. Сол үшін ондайға берілмеңіздер. Біз мұсылманбыз, біз бірміз бәріміз, ағайындар, біз бауырымыз. Қырғыз болсын, өзбек болсын, қарақалпақ болсын, қазақ болсын, біз ағайындар бауырымыз біз. Бізге бөлінуге болмайды данный момент. Біз бір болу керекпіз, иншалла. Мұсылман бауырларымыз басқаларда бар ғой, бірақ бір-бірімізге жақын тұрған біз осы төртеуміз бірлікті көрсетіп, болашақ ұрпаққа деген сондай бір керемет тәлім тәрбиені қалдыру керекпіз. Кезінде Союздың кезінде қаншама ғұлама ғалымдарымыздан айырылып қалдық, мысалы, қаншама кітапханаларымыздан, тарихымыздан айырылып қалдық та, енді ондайға жол бермеу керек, ағайындар. Сол үшін мүлде ондайға провокацияға берілмеңіздер. Біз бауырымыз, иншалла, қияметке дейін бауыр боламыз. Аллах тағалам бізді жаратты, осылай көрші қып, бауыр қып. Сол үшін ондайға берілмеңіздер. Ассалаумағалейкум, құрметті қазақ елі. Соңғы кезде мынандай сұрақ көбейіп, адамдар уайымдап жүр. Украинадан кейін Қазақстанға соғыс ашса не болады деп. Конкретно ше уайымдамаңыздар. Біреулер жүр ғой интервью беріп. 10 гектар жерім жоқ, не үшін соғысам, соғыспаймын деп. Соғыспасаң құры көшіп кет басқа жаққа. Басқа ел тауып берсін саған. Тоба, неше түрлі адамдар бар. Құрметті қазақ елі, аналарымыз, әпкелеріміз, ештеңе уайымдамаңыздар, шыны керек. Құдайдан қорқатын намысы бар қазақтың жігіттері ек қолдап шығып соғысады. Өйткені ол шахидтің дәрежесінде кетеді, елдің жерін қорғаған адам. Сол үшін ешқандай уайым болмасын, шыны керек. Уайымдамай өмір сүре беріңіздерші. Алла соғысты болдырмасын, бірақ болған жағдайда екі қолымызды көтеріп, смело соғысамыз. Құрметті өкіметтегілер, сіздер де қорықпаңыздар. Смело президентіміз батыл қадамдар жасап жатыр ғой, дәл солай жұмыс жасай беріңіздер. Иншалла біздің болашағымыз жарқын болады. Қару-жарақты реттеңіздер. Тек бір Алладан қорқайық, басқа ешкімнен қорықпайық. Алға Қазақстан ғой, до конца ғой, тапит ете беріңіздер, ұра беріңіздер. Мына жер кімдікі деп сұрамай-ақ қояйын, по-любому біліп тұрсыңдар ғой. Қазақтық екен. Құдайдың құдіреті. Құдайдың бере саған табиғаты бар ғой бізде негізі. Мынаның ар жағы су онша көрінбейді. Мынау асты жақта көппенбек болып тұрғанша. Құдайдың құдіреті. Бұл жаққа тек қана арзанырақ қонақ үйлер, демалатын жерлер саптастасаңыздар, құрметті өкімет, одан басқа ештеңе керек емес сияқты. Табиғатты бере саған ғой Аллах тағалам бізге. Міне сендерге туризм. Міне Көкшетау, Бурабай келуге стоит. Керемет локация. Ай, машалла. Міне қараңыздар. Анау жақтан келдік қой. Не деген орман, не деген тау.